Өскемен қаласында 6 мешіт бар. Солардың ең көнесі Өскемен қалалық мешіті. Бұл жолы біз Шығыс Қазақстан аймағынан арнайы түсірген құлшылық үйлерінің бірін өздеріңізге таныстырмақпыз. Өскемен қалалық мешіті мемлекеттің қорғауында, еліміздің тарихи және мәдени ескерткіші. 1997 жылы осы мешіт ашылған. 1997 жылы. Осы уақытқа дейін Өскеменде арнайы ғимарат ретінде ашылған мешіт болмаған. Енді тәуелсіздікті 90 жылы алсақ, тәуелсіздіктен кейін осы жер 97 жылы ашылған. Енді жерде көп пайызы орыс халқы тұрған, 80%, 90%-дай орыс халқы тұрған. Қазір енді Құдайға шүкір, Шығыс Қазақстан облысы ретінде орталық болып аталғаннан кейін қазір қазақ бауырларымыздың өзінің саны артып, мұсылмандардың саны қазіргі уақытта 47%-ға жетті қалада. Енді 97 жылы ашылған бұл ғимарат Қазақстан 61 деген көшеде орналасқан. Қазақстан 61 бұрынғы Шығыс Қазақстан облысының орталық мешіті болды. Қазіргі уақытта Өскемен қалалық орталық мешіті болып аталады. Мешіт мекені. Қалалық мешіт орналасқан көше Қазақстан көшесі деп аталады. Ол Өскемендегі ең ұзын көшелердің бірі. Трамвайға арналған темір жолдың қос шегі дәл мешіттің алдынан өтеді. Мешіттің төңірегінде ірі сауда орындары және көп қабатты үйлер шоғырланған. Бұрын үлкен мешіт болмағанда осы жерге келетінбіз. Қазір енді үлкен мешітте үй жақта болған соң соған барамыз. Кейде енді түскі бесін, екінді намаздарында, ақша намаздарын үлгермей жатқан кезде, қалада жүріп келген кезде келіп осы жерде жаңа намаздарымызды оқимыз. Үлкен буындар, жастар, көбінесе жастар ғой. Қазір енді дінге көзқарасымыз дұрыс, Аллаға тәубе деп айтайық. Бәріміз қазір бес уақыт намаздағы жастардың көбі. Уақытында үзбей осы мешітке жиналып, бастарын қосып отырады. Енді осыдан бір 15 жыл бұрынғыдан емес, қазіргі жамағат жақсы жиналады ғой мешітке. Осы Өскемен облыстық халиф Алтай атындағы қазір 5000 адамдық мешіт салынды 2012 жылы. Оның ішінде де толы жамағат. Мына қалалық Мұхаммеди осы жерде біздің мешітке жақын. Қалалық Мұхаммеди атындағы мешіт онда да жаңадан ғимарат ретінде салынған. 90 жылдары ол мешітте 2000 жылдары салынды. 97-ден ашылса, ол 2000-ден кейін салынды. Сол мешітте де 5 уақыт намазға, жұма намазға намазхандар жиналады. Және сонымен қоса мынау Защита қаланың шеткі жағында елді мекенде сол жерде де кішігірім мешіт бар. Және осы біздің Өскемен қалалық орталық мешіті тура 9 жолдың үстінде қаланың тура ортасында екі жағында қалалық акимат, облыстық акимат барлығы жақын. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Жұмабеков Бауыржан Нығызбекұлы. Ол Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданында дүниеге келген. Имандылық жолын 1996 жылы Семей медресесінде бастаған. 1999 жылы Шымкент қаласындағы Қазақ-Араб университетіне араб тілі және дінтану факультетіне қабылданды. 2003 жылдан бастап Өскемен қалалық мешітінде қызмет етіп жатыр. Екі орынбасарым дейді, бұл наиб имам. Біріншісі Арман Томантаев деген Сирия мемлекетінде, Дамаскі қаласында сол жерде 4 жыл институтты бітіріп, шариғат факультетін бітіріп, қазір осы жерде орынбасарым болып жұмыс істеп жатыр. Және екінші тағы да орынбасарым бар, Айболат Сейіт деген. Нұр Мүбарак университетін бітірген жас жігіт. Қазір білім жетілдіру, имамдардың білім жетілдіру Алматы қаласында қазір уақытта оқып жатыр ол азамат. Және сонымен қоса мешіттің іс басқарушысы бар, мешіттің іш жүргізетін азамат. Ол Қуат Аман бол деген, ішкі сыртқы тазалығы, шаруашылық жұмыстарын жүргізеді. Сонымен қоса мешіттің бухгалтері Болат Сағиев деген. Сонымен қоса мешіттің молдалары, дін қызметкерлері кезекшілік атқаратын Медет Рысбеков деген, Бизат Бақытқан деген бір молдамыз бар. Ұжымдарымыз бір 15 кісідей болады, тазалықшымыз бар. Мешіттегі дәрістер.
Өскемен қалалық мешітінде оқу ағарту ісіне де ерекше мән береді. Жалпы келушілерге бесін намазы кезінде және ақшам мен құптам намаздарының арасында уағыз насихат жүріп тұрады. Тереңірек оқимын деген ниеті бар кісілерге арнайы сынып жасақталған. Мешітте таза, өзің бойың таза, келген кезде мешітке келген кезде таза қырып бір жақсы бір күш алып қайтасың. Өз бес уақытта намаздамын, алхамдулилла. Осы жетістікке жетіп жатырмын азғантай. Мен Қазақстан Республикасының спорт шеберімін, кигер көтеремін. Осының бәрі бір Алланың қуаты мен. Аллаға шүкір, 12 мүшеміз сау. Айтады ғой, бес парыздың біреуі жаңа намаз. Сол намазды таңертең бес уақытында тұрып оқып, 5 минут ұзап кетсе оқып жүреміз. Қазір мешітке мен жексенбі күні толық демалыс. Жексенбі уақытында мешітке келеміз. Ұстаздар жақсы, барлық сабағын үйретіп барынша. Тегін үйретеді бізге, тегін барлық. Еш проксілерге біз бір тиын төлемейміз. Кезінде коммунистік партияның тұсында, мысалы, коммунизм құрылысшылардың моральдық кодексі деген арнайлы бір тарау және партияның сол кезде орталық комитеттің қаулысы болған. Сол сияқты соның ішінде қарап отыратын болса, соның ішінде адам-адамға жолдас, адам-адамға бауыр деген сияқты функциялардың барлығы, пунктерінің барлығындағы қазір қарап отырса, ислам дінінің негізгі қағидасы екен қарап отырса. Әрбір мұсылманға бауыр, мұсылманға аға дейді, абай айтқандай біріңді бірің дос көрмесең, қазақ бәрің бәрісің бос деген. Сондықтан да қазіргі кезде мұсылмандар арасындағы ең үлкен бір жұмыс ол бір бірімізді сүйе білу, бір бірімізді ұната білу, бір біріміздің қамқоршы көмекші бола білу. Мешіттегі дәрістерді Арман Рахымбекұлы жүргізеді. Сирия Араб Республикасында білім алған ұстаз тек Өскемен қалалық мешітінде ғана емес, жалпы шығыс өңіріне белгілі шариғат маманы. Мынау қаладағы ең халықтың көп келетін мешіті. Өскемен орталық қалалық мешіт деп атайды осы жерде. Орталық бұрынғы енді орталық болған ғой, 91-ден бастап осы жерде халықтар намаз оқып жүр. Бірақ ең бірінші жылдары баяғыда 2-3 адам тұратын болған екен. Қазір Құдайға шүкір, жұма күндері сырттың өзінде сапта тұрады. Енді 320-дан асып кетеді жамағат намазға келген кезде. Ал құптанға күнделікті таң намазда, құптанда, құптанның өзіне 55, 60, 45 адам жиналып тұрады. Көнеген құптанда. Сонымен осы мешітті жамағат өте жақсы көреді, бір мешітке келгісі келіп тұрады. Енді біздің де қарым-қатынасымыз жақсы болғаннан кейін бір жағынан, егер имамдар бәрі оларға жамағатқа суық болып тұратын болса, келгісі келе ме? Келгісі келмейді де. Қонаққа да туысыңа барып тұрса, жылыға бақ көрсетіп тұрса келгісі келеді ғой. Жамағатымыз мешітті жақсы көреді. Үйімшіл, Аллаға шүкір. Мешіт тарихы. 19-шы ғасырдың соңына қарай бұл ғимарат Приходский атындағы кәсіптік оқу орны болған. Ал 20-шы ғасырдың бас кезінде қала басшылығы бұл ғимаратты медициналық колледжге айналдырады. Бұл жерде медициналық колледж болған. Одан кейін жаңағы кино көрсететін кинотеатрлар болған. Сонан кейін жаңағы 97-ші жылы мұсылмандардың діни басқарманың балансына мешіт ретінде берілген. Құдайға шүкір, осындай тәуелсіздік алғаннан кейін біздің қазақ жеріне, қазақ еліне Алла Тағала үлкен сыйы бізге дініміз, дінімізбен қоса тіліміз бізге келді. Тіліміз, салт-дәстүріміз келді. Соның арқасында түкпір-түкпірде мешіттер ашылды. Бұл мешіт деген Алланың жердегі үйі, қасиетті мекені болып есептеледі. Сондықтан сол мешіттерде тек қана рухани адамды осы рух жағынан қиналып келген кезде рухына жылылық табатын, жан жұбататын бір сондай Алланың мейірімі, рахымдылығын осы жерден алатын сондай бір қасиетті орын мешіт. Қазақтың жалпы түсінігінде шариғатымызда осылай түсінеді кез келген қазақ. Бұрынғыдай емес, осы орталық мешітте Жұмабек Бауыржанұлы бас имам қанша күрделі осы жұмыстар істелінді мешітте. Жамағатымыз көбейді, ұстаздар көбейді, жас ұстаздар келді. Арман, Аслан деген ұстаздар. Олар өне кешке әр уақытта да дәрістер береді мешітімізде. Мешітте бірлік, осындай ынтымақ бар мешіт арамызда. Үлкенді сыйлау, кішіге құрмет көрсету. Демалыс уақытында сондай ілімдер береді жас балаларға. Діни тәрбие. Енді әр адамның отбасында балаларды соны исламға тәрбиелеу әр ата-аналарымыздың парызы. Осы имамдарымыз қазір өте білімді, жан-жақтан оқып келген имамдар. Бұрынға қарағанда осы Мүбәракте оқып келген, Сириядан оқып келгендер имамдар бар. Жастарды тәрбиелеп осы діннің
неме сусындатып, исламды сусындатып тәрбиелеп жатыр. Оларға көп алғысымызды айтамыз. Уағыз насихат. Мешіт тек құлшылық орны ғана емес, ол уағыз насихат ордасы. Бастапқыда Өскемен орталық мешітінде жұма күндері ғана уағыз болып жүрді. Ал қазіргі кезде мешіт қызметкерлері бес уақыт намазға келген жұртшылықты күнделікті уағызға үйіре білген. Осы жерде класта сабақ өткіземіз. Әр жексенбі таң намазынан кейін түске дейін сабақ болады. Тажуиттан, Құраннан, араб тілінен. Біз былтыр бір жылдың ішінде нені бітірдік? Абу Ханифа фиқхынан дәлелдерімен. Бір жарым томын кітабын, өзі үш томдық кітап болатын, соң бір жарым томын оқыдық. 30-тай оқушымыз бар, Аллаға шүкір. Бұрын басында біз әрбір жамағатымен бөлек-бөлек жұмыс істейтінбіз, одан кейін Аллаға шүкір осы бір жылдан бері әдістендік. 30-тай жамағатты үйреттік, оқушыларды Абу Ханифа мазхабын, өзіміздің ата-баба дәстүрімізді үйреттік. Енді имамдар әрбір жамағаттың артынан жүгіруге міндет емеспіз. Оқушыларымыз жатағымдарға кетіп бара жатса, жатағымдағылар ақырындап тарта бастаса, оқушыларымыз барып, "Ей, қой" деп алып келеді. Олар өздері ескертіп, өздері түсіндіре беретін болды, арғыра жүргізе береді. Жастарға қазір айтарым, мен мешітке келіп, дәріс алып, құлшылық қылып, бір-бірімізге көмектесіп, қазір жетім көрсең, жебей жүр дегенбіз, мына группа бар. Жетімдер үйіне барып көрсеңіздер, қаншама балалар жатыр. Ұсақ-ұсақ балалар бар. Соларға біз қол ұшын беріп көмектесуіміз керек. Біз көмектеспесек, кім көмектеседі оларға? Біз қол аяғын бүтін денеміз сау, күшіміз бар, күшімізді пайдаланбасақ осы уақытта ертең кеш болып кетеді. Сосын жастарға айтарым, мешітке келіп, білім алып, бауырларымыз айтады ғой, бір-біріңді жақсы көріңдер дейді ол. Бауырым деп жақсы көріңдер дейді, бір-бірден жақсылық жасап, жарысу керекпіз ғой жақсылыққа негізінде. Біз қазір ақшаға дүниеге жараспау керекпіз, жақсылық жасап жарысу керекпіз. Келіп, мен кіммін, не үшін жаратылдым, түнде ойлану керекпіз, не мақсатпен келдім бұл өмірге, не мақсатпен келдім. Бір жақсылық жасау үшін келдік қой қарасаңыз. Өзіміздің отанымыз, өзіміздің жеріміз суын ішіп, ауасын пайдаланып тұрғандықтан біз бір мұсылман бауырымызды бір адамға жақсылық жасай алмасақ ертең кімбіз біз? Ешкім емеспіз қарасаңыз. Мешіт сәулеті. Қазіргі кезде Өскемен орталық мешітінде күрделі жөндеу жұмыстары жасалды. Мешіттің қазіргі келбеті заманауи ғимараттардан кем емес. Төбесі қаңылтыр шатырмен жабылып, дәл ортасына күмбез орнатылды. Төрт бұрышынан кейіннен көтерілген кішігірім күмбезшелер де мешіттің сыртқы пішімін айшықтап тұр. Бұрынғы сол 97 жылы әкімнің, қалалық әкімнің шешімімен діни басқармаға сыйлық ретінде берілген, қайтарымсыз сыйлық ретінде. Бірақ бұл мемлекеттік мұрағаттар, ескерткіштер мұрағаттарының балансында болып есептелінеді бұл мешіт. Яғни архитектурный памятник болып есептелінеді. Тарихи ескерткіш. Бұл мешітке 130 жыл болған. 130 жыл болған қазір уақытта. Енді биыл осы мешітке күрделі жұмыс жасалды. Сыртқы жұмыстары, ішкі жұмыстары жүргізілді. Мешіттің толық өздеріңіз көргендегідей мынау сыртқа шатыр ауыстырылып, жаңа заманауи шатырмен шатырланып, күмбездер қойылды. 5 күмбез қойылды. Ортасында ең үлкен күмбез, төрт бұрышына кіші күмбездер қойылып, басына жаңа мұсылманның белгісі ретіндегі айшықтар жаңадан барлық қойылып, қазір уақытта осы жұма намазына мешітке сыймағандықтан жамағат сыртқа мына оқитын арнайы намаз оқитын жерде дайындалып жатыр қазір уақытта. Мешіттің көркі жамағат. Құлшылық орнына жергілікті халық келмесе, бес уақыт намаз жамағатпен оқылмаса, оның іші сыртының сәулетті болғанынан пайда жоқ. Ал шағын ғана мешітті көркейтіп тұрған, әрине, құлшылыққа келуші тұрғындар. Алла Тағала біздегі әр мешіттің ішін құлшылықтарын қауым болып өткізетін мұсылмандармен толтырсын.